Қайырлы күн, құрметті әріптестер. Батыс Қазақстан облысы өңірлік коммуникациялар қызметінің ақпараттық алаңындағы кезекті брифингін бастаймыз. Бүгінгі брифингіміздің тақырыбы 28 сәуір дүниежүзілік еңбекті қорғау күні. Ақпаратпен бөлісетін спикер Асылұлан Тұрсынұлы Досжанов, Қазақстан Республикасы еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі, мемлекеттік еңбек инспекциясы комитетінің Батыс Қазақстан облысы бойынша департаментінің басшысы. Ендеше Асылұлан Тұрсынұлы, сөз сөйлегені өзіңізде. Рахмет. Қайырлы күн. Баршаңызға мәлім, өндірістік жарақаттар мен кәсіптік аурулардың алдын алу, еңбек жағдайларын жақсарту мақсатында дүниежүзілік еңбек ұйымымен жыл сайын 28 сәуір дүниежүзілік еңбекті қорғау күні болып аталып өтеді. Еңбекті қорғау бұл қызметкерлердің өмірін, денсаулығын және еңбек қабілеттілігін қызметі барысында сақтау шараларының жүйесі. Қазақстан Республикасының Конституциясының 24-ші бабына сәйкес әрбір азамат қауіпсіздік пен гигиенаға сай келетін еңбек жағдайларына, сондай-ақ кемсітусіз еңбек алуға құқылы. Елдің тұрақты дамуы көбіне еңбек ресурстарының жағдайына байланысты болғандықтан, мемлекеттік органдар жазатайым оқиғалардың алдын алу және қызметкерлерді қауіпсіз еңбек жағдайларымен қамтамасыз ету бойынша жүйелі жұмыстарын атқарып келеді. Өндірістік жарақаттардың алу мақсатында еңбек инспекциясы кәсіп одақтармен бірлесіп, жұмыс берушілердің еңбек заңнамасының сақталуына қатысты түсіндіру жұмыстарын жүйелі жүргізіп отырады. 24 жылы қауіпсіздік еңбек акциясы аясында еңбек инспекторларымен 50-ден астам өндірістік және құрылыс объектілеріне шығып, жұмыстарымен танысты. Нәтижесінде жұмыс берушілерге анықталған заң бұзушылықтар бойынша тиісті ұсыныстар берілді. Тексеруді сонымен қатар түсіндіру жұмыстары 800-ден астам қызметкерлерді қамтып, олармен еңбек қауіпсіздігі мен еңбекті қорғау мәселелері бойынша талқылау жұмыстары жүргізілді. Облыс кәсіпорындарында 500-ден астам өндірістік кеңес құрылып, жұмыс істеп келеді. Бұл кеңестердің негізгі міндеті өндірістік жарақаттың алдын алу және жұмыс орындарындағы еңбек жағдайларын тексерудің ұйымдастыру. Еңбек қауіпсіздігі мен еңбекті қорғау күшейту мақсатында Қазақстан Республика Президентінің бастамасымен елімізде барлық өңірлерде халықты бақылау жобасы енгізілді. Аталған жобаның басты мақсаты еңбек қауіпсіздігі мен еңбекті қорғау жағдайын жақсарту, сондай-ақ мүмкіндігі шектеулі жандардың инклюзивті жұмыспен қамтуды қолдау. Бүгінгі таңда біздің облысымызда өмірге тарта кәсіпорын осы жоба бойынша жұмыс жасап жатыр, өз нәтижелерін көрсетуде. Сондай-ақ қауіпсіздік еңбек жағдайларын қамтамасыз ету мақсатында облысымызда 183 кәсіпорында еңбек қауіпсіздігі мен еңбекті қорғау бойынша халықаралық және ұлттық стандарттар енгізілді. 25 кәсіпорында еңбек жағдайлары бойынша өндірістік нысандарға аттестациялау жүргізілді. Еңбек заңнамасының талаптарына сәйкес мемлекеттік еңбек инспекторлары еңбек қауіпсіздігі мәселелері бойынша басшылары мен еңбек қауіпсіздігін қамтамасыз етуге жауапты тұлғалардың біліктілігін тексеруге үнемі қатысады. Бұл тексерулер кадрлардың біліктілігін арттырумен айналысатын ұйымдарда өткізіледі. 24 жылы 3000-нан астам басшы және еңбек қауіпсіздігіне жауапты қызметкерлер осындай білім тексеруден өтті. Уважаемые участники, несмотря на проводимые профилактические мероприятия, в прошлом году в области наблюдается рост производственного травматизма. В прошлом году проведено 87 специальных расследований несчастных случаев. Из них 64% признаны связанные с производством. Всего в прошлом году зарегистрировано 56 несчастных случаев, включая 8 групповых несчастных случаев. Соответственно, в связи с ростом случаев у нас и наблюдается рост пострадавших
68 работников пострадали вследствие несчастных случаев. Из них количество тяжких пострадавших – это 42 человека, количество пострадавших в групповых несчастных случаях – 20 человек, и количество погибших – это 6 человек. Если посмотреть количество пострадавших в разрезе экономической деятельности, то наблюдается следующая тенденция. В бюджетных организациях пострадало 29 человек, в строительстве 11, в предприятиях коммунального хозяйства 6, энергетической отрасли 5, в субъектах малого бизнеса 4, в горно-металлургической промышленности 3, в машиностроительной отрасли 2, в предприятиях автомобильного транспорта 2 и в других отраслях 6 человек. Анализ несчастных случаев по видам происшествия показывает следующее. Это дорожно-транспортные происшествия на транспорте организации пострадал 21 человек, падение пострадавших 16, падение пострадавших с высоты 6, обрушение, обвал, падение предметов, материалов и земли 8 человек, воздействие движущихся, разлетающихся, вращающихся предметов 8 человек, поражение электрическим током 3, воздействие экстремальной температуры, пожаров это 1 человек, утопление 1 человек, убийство и телесное повреждение 4 человека. Следует отметить, что в бюджетных организациях в сфере образования, здравоохранения и дошкольного воспитания характер травм обусловлен, как правило, падением работников по причине собственной неосторожности, а также неудовлетворительное состояние территории организации, неподготовленных к погодным условиям. Также значительное число травм связано, как я уже отметил, с дорожно-транспортными происшествиями на служебном транспорте. Увеличение общего числа пострадавших в прошлом году объясняется участившимися случаями групповых несчастных случаев, в частности, с участием работников служебной скорой медицинской помощи. Во многих случаях дорожно-транспортные происшествия происходили по вине третьих лиц. Однако действующее законодательство не предусматривает отдельной ответственности третьих лиц за причинение вреда работникам в рамках производственного процесса. В связи с этим, по результатам специальных расследований, такие несчастные случаи квалифицируются как происшествия по вине работодателя, несмотря на отсутствие их прямой вины. Примером можно указать: 8 августа прошлого года автомобиль скорой медицинской помощи, направляясь к месту вызова по улице Шолохова, столкнулся с легковым автомобилем. В результате дорожно-транспортного происшествия фельдшер выездной бригады получил травму тяжелой степени. Основной причиной несчастного случая стало транспортное происшествие. Комиссия по рассмотрению считает ответственным за допущенный несчастный случай водителя легкового автомобиля, нарушившего правила дорожного движения. Ответственность сторон была распределена как вина работодателя 100% и работника 0%. В строительной отрасли основными видами происшествий, как правило, являются падение работника с высоты, а также обрушение, обвал, падение предметов, материалов и грунта. Причинами таких происшествий чаще всего становится неудовлетворительная организация участков производства работ, эксплуатация неисправных машин, механизмов, оборудования, недостаточный уровень обучения работников, безопасный прием труда, а также грубая неосторожность самих работников. К примеру, на территории нефтегазового месторождения Жайык-Муная при выполнении изоляционных работ на трубопроводе работник-изолировщик ТО «Сфера» упал с высоты. В ходе специального расследования комиссия установила, что на месте выполнения работ отсутствовало ограждение. Кроме того, пострадавший не воспользовался средствами индивидуальной защиты, в частности, страховым поясом. Также был выявлен факт неудовлетворительного контроля за соблюдением требований безопасности со стороны мастера.
Основными причинами несчастного случая признаны неудовлетворительное техническое состояние объектов, ненадлежащее содержание территории, недостатки в организации рабочего места, неприменение средств индивидуальной защиты и грубая неосторожность самого работника. Вина была распределена как 60% вина работодателя и 40% работника. В энергетической отрасли основными видами происшествий являются поражение электрическим током, возникающим в результате нарушения требований по безопасности и охране труда, неудовлетворительная организация производства работ, а также грубая неосторожность самого пострадавшего. К примеру, в ТО Западно-Казахстанская региональная электросетевая компания при устранении повреждения на воздушной линии электропередачи в районе остановки «Пансионат» электромонтер получил поражение электрическим током. Комиссия по расследованию установила, что старшим диспетчером и мастером не были обеспечены качественные технические мероприятия по подготовке рабочего места. Работники, в свою очередь, не убедившись в их выполнении, начали работы без оформления наряда допуска. Здесь основными причинами несчастного случая признаны нарушение правил безопасности и охраны труда, неудовлетворительная организация производства работ и грубая неосторожность самих работников. Вина была распределена как 65% вина работодателя и 35% работников. Исходя из вышеизложенного, хотелось бы отметить, что основными причинами несчастного случая стали это грубая неосторожность пострадавших, это 16 человек, недостатки в обучении безопасным приемам труда 12, неудовлетворительная организация производства работ 12, нарушение правил дорожного движения 10 и неудовлетворительное техническое состояние зданий, сооружения, содержание территории и недостатки в организации рабочих мест 3 человека. Как показывает анализ, в большинстве случаев требования трудового законодательства работодателям используются ненадлежащим образом. Некоторые из них пренебрегают даже базовыми требованиями по безопасности и охране труда. По итогам проведенных специальных расследований определены основные причины неудовлетворительного состояния охраны труда, которые являются устранимыми. Это отсутствие на предприятиях четкой политики в области охраны и гигиены труда, отсутствие соответствующей организационной структуры и механизма сотрудничества между работниками и работодателями, отсутствие системы управления мероприятиями в сфере охраны труда и низкий уровень культуры охраны труда. В завершение хотелось бы подчеркнуть, что зарегистрированный несчастный случай не носит техногенный характер, а обусловлен человеческими факторами, отсутствием должного контроля со стороны работодателей, несоблюдение правил безопасности самими работниками и недостаток обеспечения средствами индивидуальной и коллективной защиты, специальной одеждой и другими вещами. Практически все несчастные случаи можно было предотвратить с помощью общеизвестного комплекса мер, направленных на обеспечение безопасности на рабочих местах. Это соответствие оборудования и механизмам требованиям безопасности, качественное обучение и инструктаж работников, регулярное повышение квалификации работников, своевременная и качественная аттестация рабочих мест, обеспечение работников средствами и коллективной защитой. Құрметті қатысушылар, бүгін брифингтің басты мақсаты қоғам назарының еңбекті қорғау саласындағы өзекті мәселелерге аудару екенін атап өткім келеді. Осыған байланысты барлық қоғамдық институттарды азаматтардың еңбек құқықтарын қорғау белсенді қатысуға шақырамын. Еңбекті қорғау және қауіпсіздік талаптарының өрескел бұзылу фактілері анықталған жағдайда бұл туралы еңбек инспекциясына жедел хабарлауларыңызды сұраймыз. Өз тарапымыздан қолданыстағы заңнамаға сәйкес барлық қажетті шараларды қабылдауға кепілдік береміз. Назарларыңызға рахмет. Рахмет Асылұлы Тұрсынұлы, алаңымызға келіп ақпаратпен бөліскеніңіз үшін алғыс білдіреміз. Алдағы жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Осымен брифингімізді аяқтаймыз. Аман сау болыңыздар.